Армысыздар эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің аңдатпасына назар аударыңыздар. Нұра ауданындағы Қарой ауылының тұрғыны бірнеше жылдан бері ақыл есі дүзу екенін дәлелдей алмай сергелденге түсіп жүр. Дос Төлегенов аудандық соттың нақақтан нақақ күйе жағып отырғандығын айтады. Жезқазған қаласында тепловоз бен жолаушы тасымалдаушы автобус соқтығысты. Апаттың кесірінен 18 адам жарақат алып емханаға жеткізілді. Ағымдағы жылы қала көшелеріндегі жолдарды жөндеуге 4 миллиард 920 миллионға жоқ қаржы бөлінді. Жаз бойы толассыз жауған жаңбыр жұмыс жоспарына өзгеріс енгізген. Дегенмен шенеуніктер жолдар мерзіміне сай қолданысқа беріледі деп сендіріп отыр. Нұра ауданындағы Қарой ауылының тұрғыны бірнеше жылдан бері ақыл есі дүзу екендігін дәлелдей алмай сергелденге түсіп жүр. Дос Төлегенов аудандық соттың нақақтан нақақ күйе жағып отырғандығын айтады. Өйткені қорқынышты диагноз осыдан 3 жыл бұрын сот шешімімен қойылған. Қатты қинап кеттіген. Күздің соңына жібереміз ғой. 42 жастағы Дос Төлегенов тума мүгедек. Балалардың церебральды параличіне шалдыққан азамат бүгінде теледидар жөндеумен айналысады. Тіпті ауылда өзінің шеберханасы да бар. Бірақ ауыл тұрғыны осыдан 3 жыл бұрын ақыл есі дүзу емес деп таныған сот өкілдерінің шешіміне ашулы. Менің 3 балам бар. Бірінші сонда, екісі 5-те, біреуі 8-те. Емделуге бардым, содан пропискамды ауысты. Ауысқаннан кейін жаңағы пенсиям жиналды. Сол пенсиямды алуға бардым. Маған бермейді. Сосын барып жаңағы неге бермейсіңдер деп десек, сен жындысың дейді. Жанымда жігіттер тұр, олар айтады, қалай жынды ол? Телемастер қалай? Ол жынды болуға тиіс емес қой. Содан біз қағазға сенеміз дейді. Содан өйтіп бүйтіп қарасақ, соттың шенесі тұр екен анда, жынды деген. Содан бастап білдім міне, осыдан соғысып жатырмыз. Астанадағы емханалардың біріне жарым жан жанды жатқызу үшін жақындары бір кездері досты өз қамқорлығына алып, құжат дайындаған болатын. Құқық қорғаушылары жұмысты тез әрі оңай аяқтау үшін дәрігерден азаматтың ақыл есі дүзу емес деген қағазды алған екен. Бірақ туыстары диагнозды жоққа шығару үшін сот тексеріс жүргізбегендігін айтады. Сондықтан Фемида өкілдерінің шешімді негізсіз шығарғанына күдігіміз бар дейді. Бұныған жатқызу үшін бұның қасына кісі керек болатын болды да, әкесін жаңағындай опекун қыламыз деп, жаңағы сондағы тауып алған пайдамыз жаңағы ақыл есі дұрыс емес деген қағаз алып шықтық. Сол менен жаңағы осы опекун жаңағы опекун деген атақ алу үшін не істедіңіздер? Адвокатқа барып жүгіндіңіздер? Адвокатқа жүгініп жаңағы нетілген екен, сосын бұл әкесіне опекун деген қағаз берді жаңағы. Қорқынышты диагноздың қойылғанын азамат пен оның жақындары тек былтырғы жылы ғана білгендерін айтады. Содан бері бармаған жерлері қалмапты. Бірақ жүгінген орган өкілдері есікті тарс шауып, мардымды жауап қатпайды дейді. Онсыз да бірінші топтағы мүгедекті ақылынан адасқан деп кінәлаған соттың үкіміне достың жерлестері де наразы. Ешқандай оның андай қылық мінездерін, жаман қылықтарын естіген жоқпын. Міне бәленбай жыл көрші болып тұрамыз, айтып отырмын ғой, мен ұстазым, бұл үйде күнделікті күнде балалармен қарым қатынаста жүремін, қадағалап жүремін балаларды, ондай ешқандай несін көрген жоқпын. Өте тәрбиелі, қашан келсең де амандасып, қашан келсең де көңіл күйі жақсы болып жүреді. Ал сот өкілдері азаматтың ақылы дүзу екенін дәлелдеу үшін ай сайынғы медициналық тексерістен қайта өту керектігін айтады. Сондай ақ тәуелсіз сарапшылардың көмегіне жүгініп мәселені шешуге болады дейді. 2013 жылы сот Дос Төлегеновтың ақыл есі дұрыс емес деп танып, жұмысқа жарамсыз деп шешті. Ол өзінің сөзімен ісіне ие бола алмайды. Оған медициналық тексерістен қайта өту керек. Ақылынан адасты деп сот медициналық сараптамадан достың сары қағазда бар. Мүгедек бұл құжат балаларымның болашағына кедергі болып қалама деп алаңдайды. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Жезқазған қаласында тепловоз мен жолаушы тасымалдаушы автобус соқтығысты. Апаттың кесірінен жарақат алған 18 адам емханаға жеткізілді. Әзірге зардап шеккендердің барлығы Қазақмыс корпорациясының қызметкерлері екендігі анықталып отыр.
тепловоздың соқтығысу фактысы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 1-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Рапат темір жолдың бойында орын алған, соққының қатты болғаны соншалық тіпті тепловоз автобуздың ішіне кіріп кеткен. Салдарынан 18 адам түрлі жарақаттармен жақын маңдағы ауруханаға жеткізілді. Ішкі істер департаменті таратқан ресми мәліметке сай қайтыс болғандар жоқ. Ал дәрігерлер 4 адамны қазір жансақтау бөлімінде ауыр халде жатқанын мәлімдеді. Қалған 14 жолаушы әртүрлі бөлімшелерге орналастырылыпты. Бүгін осы реанимация бөлімшесінен бір адам хирургия бөлімшесіне ауыстырылды, ал үш адам реанимацияда әлі жатыр. Жағдайлары ауыр. 10 адам травматология бөлімшесіне жатыр, үш адам лор отделениеде жатыр. Бір адам неврология бөлімшесіне жатыр. Бүгін тағы да 2 адам шағымдан келген, травматолог қараған. Фараон туристік фирмасының қожайыны алаяқтық үшін сот алдында жауап беруде. Зардап шеккендердің саны 80-нен асады. Сот отырысында олардың әрқайсысы турфирма директорының алдауына қалай түскендіктерін айтты. Сотқа жиналғандар алаяқтың заң бойынша қатал түрде жазалануын талап етуде. 196 пункта 2, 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 196 пункта 2. Сотталушы орнында Жанна Биюб, облыс прокуратурасының бұрынғы жетекшісінің қызы. Клиенттерін алдаған фараон туристік фирманың директоры. Турфирманың қызметіне жүнгендердің бірі Ирина Гур сот барысында өз уәжін айтты. Мы видели рекламу, друзья, знакомые, очень много отзывов было о том, что вот существует такая фирма с приемлемыми ценами, внимательно относится к своим клиентам, и мы решили попробовать обратиться к ним. Цена нас устроила, и мы заключили договор на туристическое обслуживание. Саяхатқа дайындық айғай шумен аяқталды. Турцияға билеттердің жалған екені анықталып, ұшу кері шегерілді. Жолдаманы Ирина жанұясы үшін барлығы 4 адамға рәсімдеп 1,5 миллион теңге жұмсаған. Демалыстың орнына сот отырыстарына баруға тура керектігін түсіне үш ұйықтаса да кірмеген. Турфирма директоры шарттық міндеттерін орындамай жүргені шетелдегі шипажайға ұшуға дейін 2 жұма қалғанда белгілі болды. Недовольные туристы собрались в офисе компании. Турфирманың жұмысына көңілі толмаған туристер кеңсе алдына жиналды. Директоры Жанна Камалиевнаның орнына турфирманың заңгері келтірілген шығын сомасы қайтарылады деген қолхат таратып жүрді. Біз полицияға бардық, сондай-ақ Турциядағы қонақ үйге сауал жасадық. Олар бізге орын алдын ала алынбағанын айтты. Әуе компаниясы да солай жауап берді. Турфирма жанұяма билет сатып алмаған. Тергеу мәліметі бойынша турфирма директоры барлығы 96 алаяқтық фактісі бойынша 62 миллион теңге шығын келтірген. Тергеу изоляторында ол дүниеге бала әкелді. Қазір нәресте 4 айда. Осыған байланысты адвокаты сот шешімін жұмсартуды сұрап отыр. Өз кезегінде жапа шеккендер шығындары өтеліп, қылмысты қыз сәтті аяқталатынына сенім білдіруде. Анын Шылқырбек, Жақсылық Нұртай, Александр Цырекидзе, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 17 жастағы Александр Беленов іс-түссіз жоғалып кетті. 5 тамыз күні футбол ойнаймын деп үйінен шығып кеткен бозбала сол беті хабар ошақсыз кеткен. Людмила Беленова баласын жоғалып кетуіне байланысты ішкі істер департаментіне хабарласқан. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері қала тұрғынын іздестіру жұмыстарын бастап кетті. Александр 5 тамыз күні үйден шығып кеткен болатын, содан бері іс-түссіз жоғалып кетті. Біз өзіміз іздеп те көрдік, полиция қызметкерлеріне де хабарластық, бірақ әзірге баламнан еш хабар жоқ. Сіздерден өтініп сұрарым, баламды көргендер болса, немесе табуға көмектесетін ақпарат болса, хабарлассыншы. Александр Беленовтың үстінде ақ футболка мен қара түсті күртеше болған. Ол футбол формасы салынған көк түсті сумка сынған. Бойы шамамен 180-190 сантиметр. Көгілдір көзді сары шашты. Сіздерге айтарымыз, осы бала туралы бір ақпарат мәлім болса, немесе көргендер болса, төмендегі нөмірге хабарлассын. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс. Арнамыздан алыстамаңыздар. Данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума.
Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Ағымдағы жылы қала көшелеріндегі жолдарды жөндеуге 4 миллиард 920 миллионға жуық қаржы бөлінді. Жаз бойы толассыз жауған жаңбыр жұмыс жоспарына өзгеріс енгізген. Дегенмен шенеуніктер жолдар мерзіміне сай қолданысқа беріледі деп сендіріп отыр. Аталмыш тақырып облыс әкімінің міндетін атқарушы Асылбек Дүйсебаевтың қатысуымен өткен жиында талқыға салынды. Қала көшелеріндегі жол желілерін жөндеу жұмыстарының барысы жөнінде Асылбек Дүйсебаевқа Қарағанды қаласы әкімінің орынбасары Арман Жұмекенов баяндады. Биыл 37,5 шақырым жолға орташа деңгейлі, күрделі және қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Шаһарымыз бойынша 27 аса қауіпті жол бөлігіне орташа жөндеу жүргізуге шешім қабылданған. Екі кезеңге бөлінген жұмыстың алғашқы бөлігі тамыз айының соңына дейін аяқталуы тиіс. Жаздың аяғында 14 жол бөлігі қолданысқа берілетін болады. Дегенмен шенеунік жаз бойы толассыз жауған жаңбыр жөндеу жұмыстарының қарқынын тежегендігін айтады. Ауа райының жөндеу жұмыстарының жоспарлы орындалысына әсер еткендігін атап кеткен жөн. Атап айтсақ, шілде айының 20 күнінде жаңбыр жауды. Жауын шашының мөлшері қалыпты деңгейден 249%-ға артық түсті. Ал ойықты жөндеу жұмыстары толығымен аяқталды. Қазір орындалған жұмысты қабылдау шаралары атқарылуда. Бүгінгі күнге шенеуніктер жұмысын қабылдамаған мердігер мекемелер анықталып үлгеріпті. Арман Жұмекенов оларға ақша төленбейтіндігін айтады. Сонымен қатар ағымдағы жылы мәселесі көп жол бөліктері қосымша мердігерлер тарту бойынша жөнделуде. Шенеунік жөндеу жұмыстарын мерзіміне сай аяқтаймыз деп сендірді. Сөзінше Қазгидромет мамандары алдағы 2 айда ауа райы қолайлы болатындығын мәлімдеген. Алдағы уақытта мердігер мекемелермен ақылдасып, 2 ауысымда жұмыс жасаудың жолдарын да қарастырамыз деді. Ал Асылбек Дүйсебаев болса жол жөндеу жұмыстарын ұйымдастырылуын сынға алды. Атап айтқанда, ойластырылмай жабылған көлік жолдары қарағандылықтарға қолайсыздық тудырып жатқандығын айтты. Жөндеу жұмыстары барысында жол бөліктерін жабуға тура келетіндігін жақсы түсінеміз. Дегенмен бұны да ойластырып бекіту керек. Бізде әлі күнге дейін айналма жолдардағы кептелісті азайтатын тиімді жол жабу картасы жоқ. Осыны ойластыру қажет. Бұдан кейін облыс әкімінің міндетін атқарушы жергілікті полиция қызметінің басшысы Жалғасбай Жақаевтың жабылған жол бөліктерінде орын алған жол көлік оқиғаларына қатысты баяндамасын тыңдады. Жиын соңында Асылбек Дүйсебаев қалалық және облыстық жауапты мекеме басшыларына нақты тапсырмалар жүктеді. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысы мүлікті жариялаудан республикада үшінші орынды алады. 2014 жылдың 42-нен басталған жасырын дүниені жариялауға рақымшылық жасау науқаны биыл 90 айының соңында аяқталмақ. Шараясында 137 декларация қабылданып, 26 миллиард тенге жарияланған. Алайда әзірге өңірдегі латифундистердің жері де жиған қазынасы да анықталмаған күйде қалған. Сондай-ақ кейбір шенеуніктердің де дүние мүлкі тек өздеріне ғана белгілі болып келеді. Ақпарат құралдарында жарияланған мәліметтер бойынша шенеуніктер қазына қаржысын өз атында емес, туған туысқанның атында сақтайды. Олар да елге жария болмай қалады. Сонымен қатар көпшілік арасында ірі жер иеленушілердің жері мен дүние мүлкінде жариялау қажет деген талап қойылуда. Дегенмен олардың қазынасы анықталсын деген ешқандай заң жоқ. Егер ұсыныс түсіп жатса қараймыз дейді сала басшылары. Егер сондай сұрақ туындап тұрса, әрине өзгеріс жасауға өзіміздің республикалық республикаға жазып, сондай ұсыныс жасауымызға болады. Қашан болады? Қазір енді нықты осындай сұрақ бізге түсті деп айта алмаймын. Бүгін ертең жазамыз деп сізге қазір айту қиын болады. Мүлікті жариялағанда қаржын сақтаудың екі жолы бар. Біріншісі, еліміздегі банктерге салып, түрлі салаға инвестиция құю. Онда мөлшерлі салығын төлейді. Екіншісі, шетелдегі банктер мен басқа салаларға да қаржы салуға болады. Егер ол азаматтар қаржысын Қазақстан банктеріне салмаса, дүниесінің 10% мемлекетке қайтарылады. За 7 месяцев работы по акции легализации. Соңғы 7 айда 4,2 миллиард теңгенің айналасында қаржы анықталды. Бұл қаржы жарияланған қаражаттың жартысын құрайды. Әлі де жариялайтын азаматтар бар деген үміттемін.
шетелдегі мүліктерге де декларация өткізіп жариялау қажет. Сонымен қатар қылмыстық жолмен тапқан қаржы рақымшылыққа жатпайды. Ал келесі жылдан бастап мүліктерін жарияламағандарға тиісті жаза тағайындалмақ. Сондықтан қазына қаржысын мемлекеттен жасырып келгендер тезірек рақымшылыққа ілігуге тырысу керек дейді сала мамандары. Жаңабек Наров, Төлеген Рашид, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар ММА аралас жекпе-жектен өткен 3-ші Азия чемпионатынан жеңіспен оралды. Командалық жарыста қазақстандықтар бірінші орынды жеңіп алған. Турнир оңтүстік Кореядағы Хвасун қаласында ұйымдастырылды. Ел спортшылары Азия біріншілігінде 7 чемпиондық белбеудің 5-еуін және 2 күміс медальді алып, командалық есепте айқын жеңіске жетті. Азия турнирына Қазақстан, Қытай, Корея, Иран сияқты 10-нан астам мемлекет қатысқан. Ал Қазақстаннан 7 спортшы бақ сынасты. Жерлестеріміз 65 келіде Исмаил Героев пен 93 келіден жоғары салмақта Мұхаммад Сүлейменов чемпион атанды. Сонымен қатар ақтөбелік Азамат Марқабаев, Койти Дазаев және Еркінбек Інжілдер өз салмақтарында жеңімпаз болды. Онда теңіз ылғалды, ауа райы болды. Біздің жігіттерге қатты әсер етті. Мен өз салмағымда жүрдім де, онша қиындық болған жоқ. Ал салмағын бір қалып тұстауға тырысқан біздің жігіттерге ауа райы қатты әсер етті. Дегенмен жақсы сайыс болды, біздер жеңіске жеттік. Сондай-ақ қарағандылықтар 70 келіде Неймат Асатов пен 84 келі салмақта Бауыржан Қуанышбаев күміс жүлдеге ие болды. Бауыржан сайыс барысында қолын шығарып алған, сол жарақатына қарамай екінші орынды місе тұтты. Мамандардың айтуынша, ММА аралас жекпе-жектен 7 жүлде бойынша 5 орынды жеңіп алу Қазақстан тарихында бірінші рет болған. Менің айтайын дегенім, біздің жігіттер өте сенімді. Бір-біріне рингке шыққанда да көмектесіп, қолдап отырды. Жарыс қожайыны кәрістердің өзін састырды. Жақсы өнер көрсетті. Жарайсыңдар, рахмет. Әуесқой жарыстан кейін кәсіпқой сайыс ұйымдастырылған. Онда жерлестеріміз 61 келіде Сергей Морозов пен 80 келі салмақта Шафхат Рахмонов қарсыластарымен жекпе-жекке шығып, екеуі де жеңіске жеткен. Енді чемпиондар күзде болатын әлем біріншілігіне дайындалмақ. Ол жарысқа да осынау жеңімпаз болған сайыскерлер қатысады. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал 31-ші жазғы олимпиада ойындарының 5-ші күні қазақ спортшылар үшін сәтті болды. Бұл күні Қазақстанның қоржынына бірден 3 медаль түсті. Алғашқы 6 медальға қол жеткізген ауыр атлетикадан Ниджат Рахимов, ал 2-ші алтын медальдің иесі жүзу спортынан қатысқан Дмитрий Баландин, ал 3-ші күміс медальға зілтемірші Жазира Жапарқұл ие болды. Осылайша Қазақстан олимпиада кестесінде 7 медальмен 11-ші орынға орналасты. Ерпе көтеруді 214 килограмм, осындай көрсеткішпен қазақстандық зілтемірші Ниджат Рахимов еліміз үшін алғашқы 6 медальға қол жеткізді. Айтып өту керек, осы жазғы олимпиада ойындарында ауыр атлетика спортшылары басты медаль алады деп үміт артқандардың бірі. Ауыр атлетика құрамасының бас бапкері Алексей Ни әлі 2 медаль аламыз деп жариялаған болатын. Дәл осы күні 69 салмаққа дейінгі дәрежеде өнер көрсеткен Жазира Жаппарқұл күміс медальға қол жеткізді. Ал Астана уақытымен таң сәріде жүзу спортынан өнер көрсеткен Дмитрий Баландин 200 метр қашықтыққа брас әдісімен жүзуде үздік атанды. Осы жақсы нәтиженің арқасында қазақ еліне 2-ші алтын медаль әкелді. Олимпиаданың 5-ші күнінің қорытындысы бойынша Қазақстан 11-ші орынға орналасты. Бүгінгі күнде еліміздің қоржынында 2 алтын, 2 күміс, 3 қола медаль бар. Жазғы олимпиада ойындарының 6-ші күнінде спортшыларымыз 3 спорт түрінен өнер көрсетеді. Солардың бірі дзюдо. Аталмыш спорт түрінде бағын сынайтын қарағандылық Максим Раков ширек финалда эстониялық Григорий Минашкинмен кездеседі. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.